Жақсылық үнсіз жасалғанда шын болады. Жар салмай істелген жақсылық шын жүректен шыққан. Сенімсіз өмір бос. Өзіңе, адамдарға, тағдырға сен. Сонда өмір жеңілдейді. Кешіру әлсіздердің ісі емес. Ол жүрек еркіндігі, азаттық. Шын күлкі жанның шаттығы. Күлкіңе шынайылық қосылса, ол өмірдің өзі. Сөзбен емес, үнсіздікпен де көп нәрсе айтуға болады. Ақылды адам кейде үндемейді. Ар ұяттан емес, ішкі шындықтан туады. Арсыз адам өз жолынан адасады. Өмір сенікі емес. Сен өмірдікісің. Өмірді билей алмайсың. Бірақ оған деген қатынасыңды таңдай аласың. Қараңғылық жарықты көруге үйретеді. Қиын сәттер шынайы жақсылықты бағалауға үйретеді. Жүрек айтқанды ақыл әрқашан түсіне бермейді. Кейбір шешімдер логикаға сай емес, бірақ жан дүниеңе сай келеді. Сенгенің сені алдаса, сабағың терең болады. Сатқындық ауыр, бірақ одан кейін сен ішкі күшеюге қадам басасың. Тағдыр үшін ешкімді кінәлама. Өзің таңдаған жол өз өмірің. Уақыт бәрін емдемейді, бірақ бәрін түсінуге үйретеді. Уақытында айтылған бір сөз бүкіл өмірдің бағытын өзгерте алады. Ащы болса да шындықты айтқан бір сөз алдамшы тәтті өтіріктен артық. Айтылған сөз атылған оқ қайтып келмейді. Ақылдың кілті дұрыс жерде айтылған сөзде. Сөз жүректен шығып, жүрекке жеткенде ғана құнды. Аузыңнан шыққан сөз тағдырыңның бастауына айналуы мүмкін. Сөзіңді салмақпен айт, себебі ол біреудің өмірін жарыққа шығара алады. Кейде үнсіздік емес, бір ауыз сөз жүректі жаралайды. Сенім сыйлаған бір сөз адамды қайта тірілткендей. Сөзбен де адамды өсіруге немесе өшіруге болады. Жүрекке тиген сөз біреудің бағытын бұрып жіберуі мүмкін. Сөйлемнің соңы біреудің өмірінің басы болуы мүмкін. Сені өзгертетін кітап емес, сол кітаптағы бір сөйлем ғана. Ой түзейді, өмір түзеледі. Адамның ойын түзеу, бүкіл болмысын түзеу. Теріс ой теріс әрекетке, дұрыс ой биік мақсатқа бастайды. Тіл тас жарады, тас жармаса бас жарады. Бұл сөздің күші зор. Ауыздан шыққан сөз жүрекке жетуі де, жара салуы да мүмкін. Сабыр түбі сары алтын. Сабырлы болу қиын сәтте өзіңді сақтау, соңы үнемі жақсылыққа апарады. Жасаған жақсылық ешқашан зая кетпейді. Бір күні өзіңе қайтып келеді. Жақсы сөз жанға медет. Жылы, мейірімді сөз адамның жанын жадыратады, дем береді. Ақыл мен білім қымбат, бірақ оны бағалай білетін адам ғана қадірін түсінеді. Ашу дұшпан, ақыл дос. Ашуға ерік беру, өзіне жау болу. Ақыл әрқашан дұрыс жол көрсететін серік.
Көп түкірсе көл болады. Бірлік пен ынтымақ үлкен істерге жетелейді. Ұяда не көрсең, ұшқанда соны ілерсің. Бала тәрбиесі отбасынан басталады. Үйде көргені өмірлік бағыт береді. Өтіріктің құйрығы бір тұтам. Өтірік түбі әшкере болады. Ақиқаттан алыстамау ақылдының ісі. Адам көркі шүберек, ағаш көркі жапырақ. Сырт көрініс емес, ішкі шылулық пен жан тазалығы маңыздырақ. Азға риза болу байлықтың бір түрі. Қанағатты адам бақытты адам. Артық сөйлеу емес, орынды сөйлеу нағыз даналық. Бақыт байлықта емес, жүректегі тыныштықта. Шынайы бақыт жан тыныштығы мен рухани байлықта. Адамның кім екенін сөзі мен ісі айқындайды. Білім адамды алға сүйрейтін шамшырақ. Көңіл әр нәрсені таза қабылдайды, ал көз кейде алдайды. Жаман әдет жұқпалы, жаман мінез құлық адамды азғырады, одан сақ болу керек. Адам үміттен айрылса, бәрінен айрылады. Қандай қиын болса да үміт үзбе, жарық бір күн міндетті түрде туады. Адам ашкөз болса, ештеңе жеткіліксіз, қанағат шынайы байлық. Адамдар тату болса, кез келген қиындықты бірге еңсере алады. Жанұя да, қоғам да бірлікпен гүлденеді. Кешірім сұрау әлсіздік емес, күштіліктің белгісі. Кешіре білу жан тыныштығының жолы. Ізденген, тырысқан адам міндетті түрде арманына жетеді. Бастысы тоқтамау. Өмір тоқтамайды. Қиындықтар болса да алға жылжи беру керек. Уақыт бәрін орнына қояды. Жүрегіңде жақсы ой болса, өмірде өзіңе жақсылықпен жауап береді. Көңіл күй өмірдің дәмі, жымиып жүру жан дүниеңе шипа. Көп көрген көп білмейді, көп түсінген көп біледі. Тек тәжірибе емес, оны қалай түсінгенің маңызды. Өмірден сабақ алу нағыз даналық. Кісіге қарап бой түзер. Жақсы адамдармен жүрген адам жақсы жолда жүреді. Өзін кіммен аралассаң, сондай боласың. Өзгені өзгерткің келсе, алдымен өзің өзгер. Басқаға ақыл айтпас бұрын өз әрекетіңе қарап көр. Өзгеріс өзіңнен басталады. Тектілік қанмен емес, мінезбен келеді. Жақсы тәрбие мен биік мінез нағыз байлық. Шын тектілік жүректен туады. Сырт келбет уақытша, ал мейірімді жүрек мәңгілік. Жүрек көрмесе көз алданады. Көз сыртқы көреді, ал жүрек шындықты сезеді. Шынайылықты жүрекпен тани біл. Жан ауырмаса, сана оянбайды. Қиындық жанға батса да, сол сәттерде шын өсу басталады. Ауыр күн сабақ. Ізгі ой, ізгі өмірдің бастауы. Жақсы өмірге жетудің жолы таза ойдан басталады. Ойың қандай болса, өмірің де сондай.
Қиын күн сабырдың сынағы. Қиын сәтте күйіп пісу емес, сабырмен қарсы алу нағыз рух мықтылығы. Арнама тіркеліп алыңыз.